Жазғы демалыс кезінде Шымкенттік 9000-ға тарта оқушы қала сыртындағы лагерлерде тегін демалады. Олардың барлығы әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасының балалары. Тынығудың алғашқы кезеңі 15 маусымнан басталмақ, балалардың демалысына қала қазынасынан 399 миллион теңге бөлініп отыр. Мұнан бөлек шаһардағы 136 білім ұясының жанынан жазғы мектеп ұйымдастырылған. Жалпы биыл мегаполис оқушыларының 94% демалысты жазғы мектептер мен лагерлерде өткізеді. Қала сыртында үш жерді қазіргі таңда лагерге салу бойынша жер қарастырып жатыр. Қазіргі таңда жердің госактілердің ендігі жылдары құрылысы басталады деген жоспарлануда. Егер де ол не бітетін болса, лагер бітетін болса, мемлекеттік лагерде кәдімгі 5000-нан астам бала бірден демалатындай жоспар құрылып жатыр.